екі мамам да үлкен болып, үлкен бала ғой. Екі мастамы бір туалетке барып кинеміз. А туалеттен олап, мына мойын үзіп кетті, скорый шақырып өліп қаздық. Жолын үзіп кетті, мына жер үзіп кетті салдап. Бұл баспананы әкімдік 31 жасар көп балаланаға уақытша тұру үшін 4 ай бұрын беріпті. Дегенмен бір бөлмелі пәтерде тұратын отбасы қысқа мүлдем дайын емес. Мұнда жылу батареялары да жоқ. Қандала бүлдіршіндердің денесінен сау жерде қалдырмапты. Жанна Мырзақұлова 4 бірдей баланы бір өзі бағып қағып отырған жалғыз бастана. Безбүйрек әкеден балаларына еш көмек көрсетілмейтін көрінеді. Қайта көп балалы ананың қиын жағдайын білген Жаны Жомарт бөтен азаматтар тарапынан жәрдем жасалады. Қайырымды шарадан халық қалаулылары мен мешіт имамдары да шет қалмапты. Мешіттен алдық көрек. Жасырмаймыз оны. Одан әкімшілік осы үйді бергені бір 4 ай болып қалды, 5 ай болып қалды көлемі. Мешіттен барып келеді, содан 1000 теңгеге жұмыс істеп келемін. Қаскерсен жексен бүгіндері. Пирожки сатам, жүгер сатам, бүкіл дайын жүгер саттым жазды. Сөйтіп асырадым, әйтеуір. Әргім-әргім-әргім естігендер келіп жаңағы келіп бір екі теңге көмек беріп кетеді. 5000-3000 теңге болмаса біреу 100 теңге беріп кетеді әкімшілік дейді. Соны күн көріп отырық біз. Көмекке мұқтаж ана тұрақты жұмысқа кіргісі ақ келеді. Алайда 2,5 жастағы кенже қызына қарайтын жан жоқ дейді ол. Жаннаның айтуынша олар мешіттен тамақ әкеліп күн көреді. Тіпті бүлдіршіндер бірде тамақ жесе, бірде аш ұйықтап қалады. 20 жасар Самат Бекебаев Мырзақұловтар отбасына азық түлікпен көмектесіп тұрады. Өзі балалар үйінде тәрбиеленгендіктен өзге бүлдіршіндер ана мейірімін көріп өссе деген ниетте. Айтуынша ол достарымен бірге ерікті топ құрып, өңірдегі 14 жанұяны өз бақылауларына алған. Сондай-ақ Жаны Жомарт жан алдағы уақытта көп балалы аналарға арнап жатақхана салуды үкіметке ұсынбақ. Мен секілді және тағы басқа балдар секілді жетім қалып кетпесе екен. Жана басқа балдар секілді жаңағы ананың мейірімін аңсамай, ананың жанында тұрса екен деген. Қазір балалар үйі бар, және қарттар үйі бар, аналар үйі бар. Біз жоспарлап жатырық, үкіметке ұсыныс тастағымыз келеді. Көп балалы аналар үйі болса, себебі қазір 10 ананың біреуі жетім қалып отыр, жесір қалып отыр. Сол кісілерге арнап, жаңағы общежитие салып, сол кісілерге арнап. Енді болашақта Құдай қаласа ұсыныс жасаймыз. Жоқшылықтың тауқыметін тартып отырған жанұяның басында тағы бір мәселе бар. Ол жаңа қоныс табу. Өйткені қазіргі тұрып жатқан жер қысқа мүлде дайын емес. Сондай-ақ бұл тек уақытша баспана. Сол себепті иесі алдағы уақытта босатуды да сұрауы мүмкін дейді ол. Енді жалғыз бастана тек қайырымды жандардан ғана көмек күтеді. Соңғы үмітім осы дейді. Сауапты іс жасап Мырзақұловтар жанұясына көмектесем деушілер экранда көрсетілген нөмірге хабарласа алады. Азиза Мадияр, Антон Тимонов, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.